Ағам, сізге бір сұрақ келген екен мына. Иә. Сіз хабарласып тұр мына сөйлессеңіз. Иә, айта беріңіз. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Мына істеп жатқан істеріңізге, мына Айболат бауырымыздың мына қойған алдына қойған мақсаты іске асып, көрермендеріміздің жанашырларыңыз көп болсын. Әумин, әумин, әумин. Әумин, әумин. Өзіңізге денсаулық, күш қуат берсін Алла. Рахмет айналайын. Қойыңыз, аха. Дегендей. Бір, иә, молдаларға таныс жолдастарға звондасам айтады, оның шығар, өзіңіз сөзіңіз деген расында да әлгі албат шықмай тұруға да болмайды екен ондай нәрсені. Бір жақсы жоритын, бір жоритын деген кісілер болмаса, ата айтуға болмайды екен. Былай ғой, осы маған. Мен өзім намаз оқимын. Аха. Намаз оқимын, бір жылға тауы уақыт оқымды, сегмейдей оқымды намаз оқимын. Айта беріңіз, айта беріңіз енді оны. Рахмет. Жалпы енді бұл енді онша бір құпия емес, жалпы түстегенді телефонмен жорылмайды. Сосын көбінесе айтамын, мен мына WhatsApp-қа жазыңдар, бұл ойлану керек дейді. Бұл енді көп ойланатын нәрсе емес. Сізге мынау жасыңыз келгеннен кейін, өзіңіз намаз оқушы болғаннан кейін сізге ескертіп атқаны, жалпы мынау Құранды түсіну, Құранды меңгеру ол үлкендерге тән деген. Ана жастар қазір мына Құранды мазақ қалып жатыр, мына күлкіге алып жатыр деген, мына мастыққа түсіп жатыр деген сізге соны ашық белгі берген. Әрі қарай жалғастыра беріңіз. Алло. Аха, дегендей, мына осы сізге әрі қарай Құранды өзің оқып, мына жастары арқылы емес деген, мына көрдің бе, қазір жастардың көбісі ғалым тәпсірші болып кетті ғой. Соны өзіңіз оқып, өзің түсін деген Алла тағаланың берген сізге белгі ғой енді бұл. Жоба енді. Соны енді Құранды өзіңіз мына ең құрығанда 10 рет мына қазақша халифа аудармасын оқып шығыңыз, сонан кейін сосын осы аяныңыздың мағынасын сонда түсінесіз. А, Рабымыз ұлық, мен осындай нәрсеге жеткізген екен ғой деп. Жақсы, рахмет. Енді мына жаңағы нені жалғастырайық. Елбасымыздың жағдайын, елбасымыз айналып келгенде қазір мына халықтың, мына әйелдеріміздің орамал тартуына қорқады. Бір. Сосын мына жастардың дінші болып, мына дінді бір меңгерген тентектігінен қорқады. Осы мына терроризммен күрес дегеннің өзіне. Айналып келгенде өзінен бастап қасына бүкіл мына қарапайым еркектердің мына бөрік киюінен қорқады да. Себебі не? Осы перік деген сөз де. Егер де ол қазақ еркектер бөрік киетін болса, басын жылыстайтын болса, әйелдерін жетек жауықты болатын болса, біз онда мына қазір перілікпен соғысы біз әлемдегі ең жоғарғы дәрежеге, біз халық өзін тануға осындай мына әбіліске тосқауыл болатындай біз сондай қазақ халқынан шығады. Жаны ғылым өседі. Бірақ осы бүкіл қазір қарап отырсаң, мына перілік дегеннің өзі әр адамға өзінің жеке жеке өзінің мақсатына қарай пир болып кіреді. Мысалы, имамдарға пирлік қалай жалғанып кетті? Имамдарға қазір осы мына дінді уағызда бәрі масхаққа, осы неге бес парызға байлап қою керек та, онан арты шығаруға болмайды. Сондықтан пир деген оны шектеп тұрады. Яғни бір жоба ғой. Енді сол сияқты, енді анау милициялар, милиция ел басшылары, осы мынау осында мынау не дейді ғой, КНБ дейміз, мына ұлттық қауіпсіздік дейді, бірақ негізі мемлекеттік қауіпсіздік ғой. Осылардың бәріне ол перілер кіріп алғанда, оларға қосаны өз дәрежесінде тұрып, қалай да қазақ рухани дамуға болмайды, жанығына жалғануға болмайды. Сол сияқты ақын жазушылардың бәріне сол пері кіріп алғанда, олардың мені әйелдерінің бәрі қалай осы солай жүреді, жалаң басынан тамақ жейді, қалай оны. Оларға не істеу керек? Осы біздің Абай шәкәрімдерімізді мына түсінуге болмайды, мына имандылық. Сонда осын тосқауыл. Айтқанда мықты ғой. Мықты ғой, бірақ жүректерінде ана айта бастан қарсылық бар.
Себебі қазір менің ата жолымда қазір толық жазылған жоқ. Шамалы ғана біз осы Жанғылынан хабар беріп отыр. Соны көбісі оқи алмайды. Маған ашықтан айта, ашықтан ашық айтады мы осы талай академиктер көріктін. Мұны Мұхтар шағын, мен өлі мен оқып түсінбеймін дейді да. Енді сондай біздің үлкендеріміз түсіне алмағанды біз жастарымыз қалай түсінеді? Өзің ойлашы, ақыл толмаған жастарымыз қалай түсінеді? Өйткені оларда қара қуат, дененің бәрі жұмсау керек, еңбек ету керек. Сонан кейінгі табырымыз қазақта қасірет. Біз жас балдарға, жастарымызға білім бердік. Оларды керемет бір ана біреуін әкім сайлап, біреуін басқа сайлатты. Кәдімгі отырып жұмыс істейтін столға байлап қойған ет малын олар жұмсаватқан жоқ. Мінекей қара қуатын жұмсаватқан жоқ. Столда отырып, кәдімгі шалбар тоздырып алады да, қосын керемет анау ақын, анау жазушы, барлық бес сезімменен жұртты кәдімгі таң қалдырып, таңдайын қақтыруға кәдімгі жасап жатады да, бүкіл жарыстың бәрі кеше ғана осы Абай не қылып отыр, қарап отырсаң анау шалбар киген қыздар не алып отыр да, жүлде алып отыр. Абай атамыз жазған да, көтін ашқаннан жол сұрама дейді. Абай өлеңін сондай шалбар кезген жалаң бас қыздар осындай жастарымыз солар мадақтауға сол лайық па? Абай атамыздың басын Шәкәрім атамызға барсаң жастардың бәрін апарып ана өлең оқып тұрады да. Мінекей біздің перілігіміз, біздің осы мынау Алланың бізге Алла тағала осы қазақ халқына ғана берілгенде осындай қаншама әулие әмбелерді жол көрсетуші біздер деген ең көп біздердің мына құлдар ғой енді біз Алланың достары біздердің ең көп жерленген жері біздердің жай тапқан жұлдыздардың ең көп жерге түсетін жер қазақ жері мінекей біз бірақ осыны жұлдыз әулиелер қазақ жерінде көп көп жерін жұлдыз түсіп жатыр енді көрдің ба бұл тақуалығы жаңа биікке енді бұл жерде біз еш мына қазір перілікті ешқашан жеңе алмаймыз ақылмен былай біліммен де басқамен де жеңе алмаймыз бұл жерде Құдайдың өзі ғана бізге көмек келіп жатыр осыны білу керек бізге қазір ертең жақында дауыл болады бұл неге қалалардың ішінде сасық иістерден біздің ана шыққандардың бәрі ана нелерге үйдің шатырларына ағаштарға байланып тұр осылар неге адамдарға қайттан енеді әсер береді осыны аластап отырады дауылменен қазіргі міне көрдің бе алла тағаланың бір құдіреті мына солтүстіктерде әлі көктем шыққан жоқ бұл неге себебі біз осы мына өзгі өнімдерімізді осы қыс арқылы бұл жерге түнде қарасаң түнде суық сіңіреді бәрін жер тартып алады күндіз қайттан босатады өйтіп бізге қайта құдай осындаймен жәрдем беріп жатыр біз осыны қазір осыны арсыздығымызды арттырған сайын алла тағала өзінің тазартушылық қуатын жерге түсіре береді қалып үйіле береді бүгіле береді ертең су апаты жаңбыр неше түрлі міне біз өзіміз тілеп алып кіреміз халық алаңсыз қазір ел бүгіле бастайды да біздің елбасымыз амал жоқ ертең шешім шығаратын болады бірақ сол амал жоқ соған келгеннен кейін көп нәрсені түзеу қиын болады қандай шешім шығаруға халықтың ата дәстүрін ұстануға қарапайым ғана бізге мен қазір неге рухани жаңғыруды атады ғой осының бәрі перілік жүйемен байланысты ғой рухани жаңғыру неге егер де елбасымыз осындай рухани жаңғыру шешім шығармайтын болса халықтың арасында қарама қайшылық көбейе береді үлкен бұл ана эволюциялық түрде болатын еді сол эволюцияның алдын алды да не істеді енді халықтың көңілін бұрып жіберді сендерге мінекей мә рухани жаңғыру зиратың ба ата жол зиратта нең шаруаң бар анау тұрған міне мешіттеріңді салып бердім болды ғой енді дұрыс қой енді не сұрайсың деді ана рухани жер оған рұқсат бердім мінекей ақшаны бөліп қойдым ана мұражайын салып бар енді біздің немізде саясатымыз шаруаң болмасын деген болып тұр да тек қана бір ақ нәрсе анау елбектің осы заңы жүру керек үстемдігі болу ол не сен ана мектепке қызыңды орамал тартқызбайсың сен әйеліңді мынау шалбарыңды майсың қараса сен ата дәстүріңді ұстанбайсың айналып келгенде сен ана зираттарыңа дейін біз басқарамыз анау қарасаң яссауи арыстан бомбасында 200 теңгеден кіресің көтін ашқан бәрі қылынып жатыр ол жерге қарапайым мына біз сияқты адамдар барып біз нұр алуымыз мүмкін емес ана жерден қарап тұрсаң кел былғап жатыр міне осының несі ол қалай да мына әбілестің еркін бізге мәжбүрліктер орындады рухани жаңғыру деген қазір 59 миллиард ақша емес соның бір ақ пайызы менен елді дүр сілкіндіруге болар еді да елді жаңғыртуға болар еді кейде таңқаламын жаңағы рухани жаңғыру программасымен жаңағы бір шаралар өткізіп жатады да сонда жаңағы моданы көрсетеді иә yeah? мода былай ашық бәрі соның бәрі рухани жаңғыру программасымен енді өзің айтқан жоқпын сенің басшыларың сені неге мына балабақшаға барып рухани жаңғыру түсірдің жоқ па енді бағама иә сол ғой енді онан қандай енді соны ақыл сұрайсың сенің басшыларыңнан ақпараттың басында отырып саған айтып рухани жаңғыруды балабақшадан түсір деп мен оны естідім енді оны неге халықтан жасыру керек мына осындай біз қазір енді осындай мәңгүттік осындай жағдайдан біз ешқашан да құтыла алмаймыз бұл енді бірақ бір жағынан қараған кезде мына осы ел биліктің осы істеп жатқан амалдары сен үш тілменен ғылымды қыламын деп жатқан бізге беріп жатқан азабы ғой енді рухани осы дұрыс
Ол Құдайдың бір көрсеткен бір үш тіл негізінде. Не, осы дұрыс себебі неге? Неге? Бізде халықтың ниет пиғылы солдай да. Кеше ана мына орамал туралы, мынау мәжілісте үшілге қарсы едіңіз ғой. Үшілге қарсың осы өткені осы неге мен үшілге мен мына латынға да неге дегенім бір жағынан дұрыс деймін қарсы болсам. Себебі неге? Бір нәрсені қысу үшін оны кеңдеді. Бір нәрсені кеңдеу үшін оны әуелі сығады. Бұның барлық мына Құдайдың заңдылығы біз қана біздің қолымыздан келмейді. Бұл Алла Тағаланың қарап отсын сыртынан хикметті. Себебі неге? Бізде қазір 200-ді көп арамызда. Бізде кезінде ата жолын қанды боқтап тұрып, неше түрлі қудалап, сот прокурорларымыз осындыған дейін сондай бір неге жеттік та? Қазір осы тіптен мынау әруақты қаның қазір енді мына елбасымыздың рухани жаңғырудың бәрі тып-тыныш момақан бола қалды да, соның көбісі тығылып қалды. Енді біз бұны ешқашан да ол тұрған біздің арамызға кірген ол жегі ғой, тек алдыратын. Енді қазір үш мынау атыңды қазақшалай деді да, ана Қазыбек Иса, Абзал Құспан деп айтты, осының бәрі халықты ататып сүйек түсіндіріп жатыр да. Оны перлікке жалғанудың несі ғой. Осылардың бәрі ертең үн-түнсіз бұқ болады да, Құдайдың бұл құдіреті. Енді осындай бұндай ана арсыздыққа түскендер өздерін өздерін жоюға апарып жатыр да. Яғни олар латын тілін қолдайды өрелеп. Ой, латын қарпымен біз осындай болып жатыр ғой. Сосын үш тілмен ғылымды боламыз деп кәдімгі соған кәдімгі бәрі жүгіріп жатыр да. Бұл да дұрыс, өйткені ол өзін өзін тозаққа түсіріп жатыр. Ол қазақ болудан қалып жатыр. Мінекей. Ертең Алла Тағаланың алдына барған кезде бізде арқылы хабарын берді ғой. Енді мен хабарын таратып болдым. Ешкім тыңдамаса енді неге дұрыс емес деймін? Өйткені сен мен елбасыған бастап айттың, мынау тегін жойылады, бұл болмайды деп осы уақытқа дейін айтып келдің ғой енді. Қаншама мынау сол ел билікке айтатын, осы сенің елбасының адвокаты сен сияқты болса екен дейді да, сөйтіп жұрт күлетін тұғын. Соның бәрін айтып кел, енді тыңдамағаннан кейін, енді дұрыс қой олар енді Алла Тағала өзі дозаққа өзін. Себебі неге? Осындай болған кезде, бірақ тезірек қазір аруаққа қарсы болған дұрыс бәрінің, мына нелердің тезірек осының бәрін неғылған, өйткені Құдайдың үкімі жақындап қалды, бәрін үкім түседі да, жинап-жиналады. Үкім түседі да, сол кезде мынау қазір 2 жылдың ішінде мына ел билікке басымен зар болып кетеді. Салған заводтарың жинаған ақшасын кімге беретін білмейтін зар болады осындай. Өйткені неге? Баласынан ұстайды, басқасынан ұстайды, біреуінің әйелін алады, өзінің мүгедек қылады. Осы қиямет енді басталды. Сондықтан не істеу керек енді? Оның ішінде біреу шатадан кейін ондай адамдар жоғалып кетеді. Сондықтан айтамын, дұрыс, өйткені мен сияқтылар көп. Ұл қыз өсіріп отқан немере, соларың бізге қалады ғой түбі. Өсіп өнеміз. Біздің арамыздағы көрдің ба, соны Інжілде былай деген. Яғни оларды қазақ нәсілін жоғалтып алады, басқа нәсілге. Осыны Інжілде осыны былай қазіргінің бәрін түспен көрсетіп, Інжілде былай деген болған. Мына дейді, бір кісі дейді, Құдай ғой. Жерге дейді келіпті дәншас дейді, бидай шапты дейді. Енді дейді сол бидаймен бірге дейді, ана арам шөптер қоса шықты дейді. Сол кезде періштелер айтады дейді. Мана сіз дейді бізге дейді рұқсат беріңіз, ана арам шөптер жұлып сайық дейді. Жоқ дейді. Онда Құдай айтады дейді, тұра берсін ол дейді, бірге өссін деп. Бірге өсіп болып жетілген кезде дейді, ал дейді енді орақшылар жібереді дейді. Орақшылар деген не ол? Орақшы деген ажал ғой. Ажал неге? Сендер ананың бәрін егін орыңдар. Орындар да, сосын ішінен арам ана бидайды бастырыңдар дейді, дәнін алыңдар да, ана арам шөптерін бидайдың сабағымен қосып өртеп жіберіңдер дейді. Мінекей. Міне осы жағдай болып отыр қазір бізге. Біз арам шөптерді біз қазір ана жұлып тастай беруге болмайды. Қайта осы біздің арамызда осы қазір аруаққа қарсы болып жатқан осы деп жатқан бір арам шөптер ғой. Ұлттың, қазақ ұлтының ішінен шыққан арам шөптер. Басқа нәсілдер. Яғни қайтадан өзі анау дәні келді. Нәсілі бар. Иә, бәрі дендік. Аруаққа қарсы деген ол араб нәсілі. Иә, араб нәсілі болсын, басқа нәсіл осылар болды. Енді осыларды, Алла Тағала осы құртады. Бірақ енді біздің қанша дегенмен де, бізде махаббат дегеніне сыналамыз түбінде. Мен қазір былай бір ызадан бірден айтып отқан шығармын, бірақ іш жүзінде бір адам болса да мен осын соны тазартып ішіндегі жыланын өлтіруге келетін бір еркек болса да қамшы ұстап осы жамандықты жоюға бір сапқа тұрса деймін да. Мінекей бір біріміз құтқарсақ, мейлі ол қандай жаман болсын, басқа нәсіл болсын, бірақ оны тыңдаушы жоқ. Мен айтқанымды бір жамандықтай қабылдайды, қайта өзімізді боқтайды, өзімізді жамандайды. Қазір ата жолының өзі мына біз ағылды, біз керемет қылып жатырмыз дейді да, қолдан жасанды мөр ашып жатыр, жындармен қабарлап жатыр, жинап алып неше түрлі бір біріне қуаттарды алмастырып жатыр. Енді сөйтіп осылар енді халықты алдайды мінекей.
халықта ертең халық көрдің ба неге қазір көтерілмей ертең осы халық зираттап көрген болса осылардың бәрі айтқаны жалған аққу жалған сұңқар жалған емшілер бұлардың бәрі қарап алсаң ана жындармен жалғанып тұрғаннан кейін перлік бар оларда мынау бір керемет бір хабарларды айтып отыр сөйтіп жүріп халықты алдайды ата жуанның бір жиіркенішті жек көрінішті көруге қызмет етеді жақсы аға енді келесі тақырыпқа көшейік мен енді жаңа журналист ретінде жүремін анда мында барам жаңағы бір шараларға барам сонда барып бір жаңа поликлиника барып үлкен ғылыми поликлиника астанада сонда ресейден бір ғылымдар келіп операция жасады операцияны жаңағы онлайн телевидение онлайн режиммен көрсетіп отырып жаңағы студенттерге қалай істеу екенін көрсетті соны мен түсіріп алғанмын соны видеоны көрсек сонда мында қазір істеп отырған операциясы осы осы именно қазір осы операция ол деген жаңағы импотенцияға байланысты екен еркекке істеп отырған операция жаңағы еркектің қуаты кеткен соған жаңағы қуатын тірілту үшін сондай операция жасап жатыр жаңағы кесіп наркоздың ішінде әрине қан анау бычыт прямо қарағандарды алып тастайды ғой ұйыған қарағандарды осыған айтып кетсеңіз мен сосын деген жаңағы сізге сіздің қамшының құдіретін өтіп отырған менен енді өтіп жатырмын ғой төртінші рет айналып келіп сізбен қамшыны өтіп жатырмын соны айтып кетерім мына операция туралы не қалай дейсіз енді бұл туралы мен ауруға емдесең ауырмайтын жол іздеп рабымыздың бір маған келген хабары бойынша 170 сұраққа сауалға жауап береді да соны осыдан бір 7-8 жыл бұрын жазып таратып осыны біздің шәкірттеріміз таратқанымызын сотталған мына талдықорған қаласының прокуратурасы несін іс қозғалып міне данахан деген қайтыс болып кетті иманды болсын сол ол да сотталды осы мына көкшетаудан бәрін жан жақты қудаланды да сонда осы мәселенің бәрін мен сұрағанмын алла тағаладан тіптен мына жыныстық осындай әлсіздік қаяқтан болады белсіздік қаяқтан болады әйелдердің тіптен мынау қазір әйел мына гормондық мына дәрілер ішеді ғой көтерме үшін соның қандай зияны болады еркектің мына қазір мүше қағып қияды ұрығын далаға шашады онан қандай не болады сондай аурулардың бәрі түріне мен жауап алдым да жауап беріп ол оқылды бірақ халықтың көбісі түсінілген жоқ қазір сұраулар болып жатыр сіз жазыпсыз мүше қаппен болғанда да зиян болады екен неден зиян болады екен деген сияқты яғни бұл мынау мал емеспіз біз малдың өзі қарасаң малдар біз адамдар сияқты бір жиі қатынасқа түспейді да олар тек мынау өмірге ұрпақ келді уақыт келген кезде күйлеген кезде жатыр ал адамдарға басқаша қылып берген сол неге деген сұрақ туады да адамдар мысалы әйел адам ұрықтық қуатты тікелей жалаңаш жүріп жаңағыдай деп тікелей сұқтардан неден жалғанып алуға болмайды мына өрісіп тұрғыда әйел адам осы бүкіл қуатты еркектің ұрығынан алынады да сол еркектің ұрығы әйелдің бүкіл ағзаларының жүйкелерінің барлығын жазылады қуат болып бөлшектейді жатыр деген ұрықтың асқазаны сондықтан ана әйелдің жатырын сақтау мына арай жап дейді ол қазақ халқында өте енді жатыр қуатты болған кезде жер мен екі ортада жалғанып тұратын мына өрісі болады соны киіз қазық деп атаған да яғни киіз қазық сондай өрісі болады әйелдің мынау төмен етекті аяғын таза ұстаған өзін таза ұстаған бойжетті дейді бойы толық мына қыздарымызда сондай қуат болған қазір енді ол мыңның бірінен табылмайтын да шығар ол осындай жағдайда сосын сонымен бірге әйел мына еркектің алған ақпарат біз ақпаратты қандай болса алған ақпаратты кеңістіктен бір жаратылыстан біздің енді әйтеуір ұстамайтын жалғанбайтын нәрсеміз жоқ қой солардың бәрі ұрыққа айналады да ұрық арқылы әйел соны қорытып қанға айналдырып қанның қуатын өзінде ақылық яғни саналық қуат қылып еркекке қылады соны шарап деген кезінде бұл мына әулиелердің несінде бар осындай әйелден шарап саналы кірсеген дейді ағуыз дейді еркекке беретін 48 рет жылына береді оның ондай әйел қазір жоқ ол жоғалып кетті жатырдың бәрі қараңғы сосын не дейді әйел бір жағынан қазір мына перге айналған жыландық уы бар соны құранда айтқан ой мұхаммед пайғамбар мүшкірік әйелдер сенің алдыңа аяғы мен қолының арасынан жала жаппайтын болса онда қабылда деген яғни жыныс арқылы жыланның уын береді сосын қол арқылы жыланның уын береді у береді кәдімгі сол уын қазір біздің осы етексіз шалбар киген еркектер беріп жатыр да уып беріп жатыр өзінің ұрығын сосын көп жағдайда еркектер не істеп жатыр мына әйелдерге таза ұрық белгі қуаты азайып кеткен қанша болып ана ұрық неғылын әйелдерге ол қуат болып ембейді сондықтан әйелдер басқа жақтан іздейді әйелдер кеңістіктен алады соны не алады еркектен
мысалы рухани ұрықты қуат ала алмайды мінекей. Осының бәрін қай қасіреттен келіп тіреліп кетті, ол іште жәндік, жаңа қарағандар алды, жаңа көрініп жатыр ғой енді, сол қарағандар ол жәндіктер. Сол жәндіктерді алып тастайды, ана сорып жатқан сол кезде еркек өлтіріп салады. Иә, өлтіріп салады, күйдіріп салады, сосын еркек ана өзін қыза болеваны дейді. Иә, өзі сүндет, бірақ оның бәрі ол жанда белгі қалды, ол тұқым азат деген сөз енді. Мен көрдің бе? Адам тіптен сенің түкірігіңнің өзі сұрауы бар. Адам өзіндегі қуатты өз қорту керек, кейме бірінен. Сондықтан енді бұны енді біз қазір айтып жатқанды айта берсең, сөз көп, бұны дәлдер неде жазбаларда жазылып жатыр. Бұның бір ақ нәрсе бар, бұның бәрі аман мен дәлдену керек та. Мен осының кезінде Садық Сайын деген құдам бар, ұсындым. Қазір мына онкологиялық бір ауруды бір әйелді бірді айтып бірге кетеміз, онда бірақ осы жерде айтып кету керек. Жаңа әйелдің сіңлісі бізге келген. Өз күйеуге тимеген, былтыр қыстың күні келіп, бізден қамшыдан өтті, тазарды, анау нұрланып кетті. Сөйтіп жүргенде оның тағы да сондай күйеуге тимеген сіңлісі бар екен, осындай ауруға шапты. Жаман ауруға шыраған, сөйтіп әбден емделіп, енді ішегінен сыртқа қан шығып жатыр, не ватқан, соны енді дәрігерлер айтты, бұл енді өледі деген ғой, енді шығарып тастаған. Соны бізге хабарласады, не істейміз деп. Соны Құраннан түсіп тұр жаңағы, сен енді ол таза, дәретпен жүреді, және өрісі тазарған, бізден өтті ғой анау цигунын. Сосын айтты, сен ешкімді кіргізбе оны бөлек бөлмеде. Бөлменің күнде мына шырақпен аластап отыр, Құранды оқыт қой, тамақты өзің ғана істеп бер деген да, ана аяқтабын баған. Сонымен сөйтіп не қылады, мен бір жеті, бір екі жеті өткеннен кейін қалай жағдай десем, Құдайға шүкір жақсарып келе жатыр дейді. Бір ай өткеннен кейін қазір қаласың, қалайсың, жақсарды, енді дәрі қабылдауға жетті тәні. Шығарып тастаған ғой енді. Мен кезінде соны Садық Сайым онкологияның енді үлкен бір ғұлама ғалымы, мен сол кезде ұсынғанмын, біз осындай адамдарды дайындап берейік, әйелдерді медбике дейін ма қалай, солардың біз мысалы онкологиялық ауруларды осы бөлек бөлмеде сөйтіп бағатын болса, тамақпен ақ соны жазуға болады деп. Бірақ оны осы енді мына ауруларды енді бұл ауруларды мен осы көп жағдайды зерттеп өзімше дәлдеп көрдім. Мына белсіз бір ұйғыр келді. Ұйғыр келді, шешесіне өткенде айтқан, ешқандай үйленмейді, өзі әрекетпен айналысқан ба, сондай жігітті. Соны бір жеті ма, бір он шақты күн қамшы түсі, қамшыдан өткеннен кейін сұрадым ғой енді, ол енді ма, ой, мен сондай алдым деп. Сен анау қалай енді мүшең не болды десем, төменгі жағың қалай болды десем, күледі, соны қайдан білесіз, мазалай бастады. Енді оны үйленесің дедім. Үйленбейсің ғой, үйленді, балалы болды, бірақ соған ескерттім, ана әйел тазартпасаң бұл бақсылық қасиет, ана қарама қарсы өзіңе шабады түбінде деп. Сөйтті де қайтадан ажырасып кетті, бала 5-6 жасқа келген кезде. Енді осындай мен саған 100 деген мысалдарды келтіре едім де, оның бәрі мақтан да, мақтан. Өткенде енді бірақ мен ұсынатын мынандай бар. Осы сен арқылы хабарласып, осындай осы бедеу, белсіз болып қалған еркектер, мысалы әйелдер, солар мына дәрігерден өтсе, бүкіл несін мынау саған енді, иә, сондай бүкіл сырқаттық белгісін жаңа анализ етіп, соны алып біздерге келіп неге тәжірибе жасап көрмейді? Ашық дәрі деп, ешқандай отасыз мына қамшымен енді өз қуатын өзіне жегізіп, өзіне неғып, мысалы кез келген енді ол тек қана белсіз емес, кез келген еркек мысалы қазір белді қуаты өте әлсіз. Өте әлсіз. Сол еркектер мысалы өзінің дәрігерлерін тексерсін, бізге айтпай ақ қойсын, келсін де енді бізден осы қамшыдан өтіп мынау цигун бүкіл жеті өрісін айналып өрісті дұрыстасын, сонан кейін қайтадан дәрігерге барсаңыз ана қуаты екі есе үш есеге артады мінекей. Оның бар енді тағы мынандай нәрсе бар. Бұл жерде әйелдердің қазір мына төс ауру, төс без ауру көбейіп кетті, жатыр ауру көбейіп кетті, осылардың бәрін әйелдердің мына арсыздығынан пайда болып жатыр да. Бірақ осы әйелдердің ауруын мына еркектердің белдік қуатын тазартып, жаңа қамшыдан, мен соған келе жатырмын енді қазір, қамшыдан өткізіп белдік қуатын күшейтіп, сол күйеуін күшейткеннен кейін ана әйелдер өзін өзі мына өзінен өзі жазыла бастайды. Егер де ана тақуа алса, өзіне өзі жазылып кетеді, ешқандай ана ұрық арқылы жазылады да мінекей. Еркектің ұрығы қуатты болған сайын Алла тағала солай жаратқан ғой, әйелдер ана ауруына өзіне өзі арылады. Мына қазір енді сен емшісің, келінің анау көп бір анау аурулар пайда болып тастады ғой, енді қазір келін сен арқылы емделіп жатыр. Оны жазып көрдің бе? Алла тағала осылай бізге бір бірімізге әйел мен еркекті бір біріне бір жағынан дұшпан қылып қойғанда, екінші жағынан әйел мен еркектен артық дос болмайды бір біріне неке арқылы. Сондықтан осы осындай мына әйелдерді ауру сондай жатырған әуел еркекті түзейтін болса, еркек ана әйелді ешқандай дәрі дәрмексіз